Семейдегі ядралық сынақ полигонынан зардап шеккен аймақ тұрғындары зейнетке ерте шығуы мүмкін. Бұл туралы Абай облысына іссапармен барған еліміздің еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Тамара Дүйсенова мәлімдеді. Ведомство басшысы сондай-ақ қоғам тарапынан сұраныс болса, полигон туралы заңға тиісті өзгеріс енгізілетінін жеткізді. Қазір осы орайда денсаулық сақтау және экология министрліктерінің өкілдері зерттеу жұмыстарын жүргізіп жатыр, деді министр. Заң өзінің орнында қалады біріншіден, екіншіден қажет болатын болса, өзгерісі қажет болатын болса, оған қажет институттар өздерінің ұсыныстарын беретін болатын болса, оны әрине өзгерісі енгізіледі. Екінші заңға сәйкес, осы Абай облысында, бұрынғы Семей полигонында зардап шеккен азаматтар пенсияға 45 жаста шығады азаматшаларым.